Сүрені сіздермен студенттер. Біз сіздермен 8-ші зертханалық жұмысты орындаймыз. 8-ші зертханалық жұмыстың тақырыбы шығудан сізбектің жүктемесін жылғы шатырында қосу. Үш фазалы сізбектердің жүктемесін жылғы шығудамыз. Электрмен жабдықтауды қолданатын күшті трансформаторлар негізінен үш фазалы болады. Үш фазалы трансформаторларда үш біріктіргіштер және үш екіншілер орамалар үш тармақты өзекте орналасқан. Трансформаторға берілген және одан да шығатын кернеудің атына сәйкестікті бірінші орамалардың қысқыштарын мысал үшін ағысы деп аламыз да, одан кейін аяқ жағындағысын X ергізек деп аламыз. Екінші орамада ағысы да аяқ жағын X ергізек деп белгілемедім. Жұмыстың мақсаты негізі тәжірибе арқылы үш фазалы тізбектің жұлдыз шатырында қосылған жүктемесінен өтетін тоқтардың кернеулердің және қуаттардың ара қатынасын тексеру бейтарап сынның маңызын айқындау үш фазалы тізбек үшін тоқ пен кернеудің векторлық диаграммаларын құруды үйрену. Кішкене мағлұмат бере кетсем, генератор орамаларын жұлдызша қосуда оның үш орамының X, Y, Z жаңа соңғы ұштарын бір түйінге біріктіреді. Оны генератордың нөлдік немесе бейтарап нүктесі деп атайды. Электр энергиясын қабылдағыштар біріктіріліп, олардың ұштары бір түйінге нүктесіне, нөлдік нүктесіне біріктіріледі. Генератордың фазалық орамдарын төрт жүктемесі қосымша қосады. Төрт жүктемесі сымына қосымша қосады. Оның үшеуі 1, 2 және 3 сымдары. Фазалық орамның бастапқышында ағысы қосылады. Олардың желілік сымдар, олар желілік сымдар деп аталады. Жалпы мәліметтер. Үш фазалы тізбектің қосылу схемалары генератор орауыштарының жүктемесінен қосылысын түрлі әдістермен көрсетуге болады. Генераторлардың әр орауышын жүктемемен 2 сым арқылы қосса, оған 6 қысқыш сым қажет болады. Сондықтан бұл әдіс ең тиімсіз болып табылады. Үш фазалы генераторлар орауыштарын үнемдеу мақсатында сымдарды жұлдызша немесе үш бұрыш түрінде қосады. Сонда генератордан жүктемеге дейін қысқыш сымдар саны 6-дан 4 немесе 3-ке азаяды. Генератор орауыштарын жұлдызша түрінде қосқанда үш орауыш қысқыштарын, мысалы жаңа мен айтып кеттім, бір нүктеге қосады. 8-де бірінші сурет қарастыратын болсақ, 8-де бірінші сурет көрініп тұр. Генератордың орауышын жұлдызша түрінде қосу. Оны генератордың нейтралды нүктесі N деп атайды. Генераторлар орауыштарын ABC әріптерімен белгілейді. Схемаларда үш фазалы генераторды бір-біріне 120 градус бұрыш пен орналасқан үш орауыш түрінде көрсетеді. Сонымен қатар әріптер келесіде орналасқан A1 басында, B2 басында, C3 басында. Генератордың нейтралды нүктесін N жерлестіреді. Нейтралды сым деп генератор мен жүктеменің нөлдік нүктелерін жалғайтын сымды атайды. Нөлдік сымның тоғы тоқ N индексін деп атаймыз. Генератордың ағысы нүктелерін жүктемемен қосатын сымдарды сызықтық деп атаймыз. Сызықтық деп атаймыз. Соларда өтетін тоқты сызықтық деп атап, оларды мына белгілермен белгілейміз. Жүктемені жұлдызша түрінде қосу кезінде тоқтардың оң бағыты ретінде генератордан жүктемеге дейінгі бағыт есептеледі. Сызықтық тоқтардың модульдерін қосымша индексіз белгілейді. Сегізде екі суретте жүктеменің жұлдызша түрінде қосылуы сызықтық сымдардың арасындағы кернеуді сызықтық деп атап, көбінесе екі индекспен белгілейді. Мысалы, кернеу АВ фазасының арасындағы сызықтық кернеу.
сызықта кернеудің модулін кернеу индексімен n деп белгілейді. Генератордың әрбір үш орау үшін генератор фазасы деп атайды. Әрбір үш жүктемесінің жүктеме фазасы солар арқылы өтетін тоқтарды генератордың фазалық тоқтары. Ал олардың кернеуді фазалық кернеулер деп атайды. Фазалық тоқтар ал олардың кернеуді фазалық тоқтарын кернеулер деп аталады деп атайды. Егер минералды және сызық тізімдердің кедергілерін ескермесе, онда қабылдағыштың фазалық кернеулері көректендіргіштің фазалық кернеуіне тең болады. Қабылдағыштың әр фазасының тоқтары келесі формуламен анықталады. Формула дұрыс көрініп, схема фазалық және сызықтық тоқтар тең екені көрінеді, яғни сызықтық тоқтардың оң бағыты ретінде генератордан жүктемеге дейінгі бағыт есептеледі. Симметриялық жүктеме фазалық генератор фазалық электроқозғаушы күші жүйесінің симметриясын қамтамасыздандырып, векторлық диаграммада көрсету қажет. Ол 8-3 Б суреті. 8-3 Б суреті, мінекей мына 3 Б суреті. Кернеулердің әсерлік мәндері бірдей болады. Олар фаза бойынша 120 бұрышқа ығысқан. 1:3 периоды. Сызықтық кернеулерді қосылыс схемасын көріп тұрғандай, фазалық кернеу негізінде негізінде алуға болады. Мына формулалар. Сызықты кернеу векторы суретте 8:3 А суретін қарасақ, фазалық кернеу векторын фазалық кернеу векторының азайтқанда алынады. Сол сияқты және сызықтық кернеулерінде де болады. Тәжірибеде 8:3 бұны алатын болсақ, суретінде көрсетілген диаграмма қолданылады. 8:3 суретіндегі жұлдызша түрінде қосқанда фазалық және сызықтық кернеулердің векторлық диаграммалары. Енді мысалы ретінде ток пен кернеудің векторлық диаграммасы құрылған. 8:4 сурет мынатырған соларды жаңағы формулалары. Симметриялық жүктемені жұлдызша түрінде қосқандағы ток пен кернеудің векторлық диаграммасы. Нейтралды сындағы ток Кирхофтың бірінші заңын пайдаланып табамыз. Токты нейтралды сымның кедергісі жоғарылаған сайын оның тиімділігі төмендейді. Неғұрлым жоғары соғұрлым қабылдауыштың фазалық кернеулері көректендіргіштің фазалық кернеулерінен ерекшеленеді. Нейтралды сым үзілсе, симметриялық емес жүктеме кезінде шамасы максималды болады. Осы себептен сақтандырғышты нейтралды сымға қоймайды. Жүктеме фазаларында сақтандырғыш жанса, едәуір аса кернеулік болуы мүмкін. Симметриялық жүктеме кезінде фазадағы сызықтық сымдағы тоқтар шамы бойынша тең және фаза бойынша бірдей ығысқан. Шама бойынша және тең фаза бойынша бірдей ығысқан. Диаграммадан формула бойынша 0-ге тең екені көрінеді. Яғни симметриялық жүктеме кезінде нейтралды сымда ток болмайды және бұл сымның қажеті жоқ. Үш фазалық тізбек нейтралды сымсыз үш сымды болады. Схема да, және векторлық диаграммадан симметриялық қабылдаушты жұлдызша түрінде қосылады. Оның формуласы да тұр. Симметриялы жүктеме кезінде токты анықтау үшін үш фазалы тізбекке кіретін бір ғана фазаның тоғын анықтау керек. Үш фазалық тізбекте жүктемені жұлдызша түрінде қосқанда тек симметриялы үш фазалы қабылдауыштарды қосады. Электр қозғауыштар пештер. Схемадан көрінгендей
8'de 5 схемасында мысалы үшін 8'de 5 схемасында көрінгендей 4 сынды жүйеде есептеуді бір фазалы тізбектің есептерімен өз бірнеше үш шешулер түрінде көрсетуге болады. Фазалық кернеулер мен тоқтардың арасында қатынасты он залымен келесі формуламен көрсетуге болады. Мінекей мына формуламен мұндағы шыққаным ау жаңағы б суретіндегідей жаңағы біз не айтып кеткен 8-де 3-ші жұлдызша түрінде қосқан фазалық және сызықты кернеулердің векторлық диаграммалары 8-де 3-ші суреттегі Б-сына қарауға болады. Жүктеменің фазалық кернеуінің комплекстік әсерлері желі кернеулеріне тең. Жүктеме фазаларының комплекстік кедергілері симметриялы емес жүктеме. Егер үш фазалы сызыққа симметриялы емес қабылдауыштарды қоссақ, онда көрсеткіш пен қабылдауыштың нейтрал нүктелерінің арасында кернеу пайда болады. Ол нейтралдың ығысу кернеуі деп аталады. Нәтижесінде векторлық диаграмма көрсетілгендей 8-де 5-ші суретте қабылдауыштың фазалық кернеуінің симметриясы бұзылады. 8-де 5-ші сурет симметриялы жүктемесі бар үш сынды жүйедегі ток пен кернеудің векторлық диаграммасы. Нейтралды ығысудың кернеуін екі түйін әдісімен есептеуге болады. Формуласы мұнда тұр. Мұндағы мына формулада генератордың фазалық электроқозғаушы күш комплексті әсерлерінің мәндері. Екінші жүктеме фазасының комплекстік өткізгіштері. Белгілі мәні бойынша жүктеменің фазалық кернеуін анықтауға болады. Содан кейін фазалық тоқтарды осылай жазуға болатын формуламен қабылдауыштарды жұлдызша түрінде қосқандағы қуатты анықтау. Мысал үшін А фазасының активті қуаты, А фазасының реактивті қуаты, А фазасының активті және реактивті қуаты осы фазаның тоқ пен кернеу комплекстер арқылы анықталады. Мұндағы осы фаза тоғының комплексі. Осылай басқа екі фазаның да активті және реактивті қуаттары анықталады. Үш фазалы тізбектің барлық қабылдаушының активті қуаты жеке фазалардың активті қуаттарының сумасына тең. Формула мында тұр. Сәйкесінше реактивті қуат жеке фазалардың реактивті қуаттарының алгебралық қосындысына тең болады. Толық қуат симметриялы жүктеме кезінде сонда симметриялы жүктеме мен үш фазалы тізбекті талдағанда тоқ пен кернеудің сызықтық мәндерін қолданған ыңғайлы сонда жұлдызша түрінде қосқанда аламыз осы формуланы аламыз. Енді келесі формула үш фазалы толық алынғаны осы формула. Үш фазалы қабылдағыштың активті қуаты бір фазалы ваттметрмен немесе бір фазалы үш фазалы ваттметрмен өлшенеді. Үш сынды жүйе көбінесе екі ваттметр үшін схеманы қолданады. Сәйкесінше мұндағы P1 және P2 ваттметр көрсеткіштері. Жұмыстың мазмұны үш фазалы тізбекке ток пен кернеулерді өлшеу активті симметриялы жүктеме кезінде нөлдік өткізгішпен нөлдік өткізгішсіз Б активті симметриялық емес жүктеме кезінде нөлдік өткізгішпен нөлдік өткізгішсіз В симметриялы емес жүктеме кезінде А фазасында резистор В фазасында индуктивтілік катушкасы С фазасында конденсатор нөлдік өткізгішпен нөлдік өткізгішсіз. Екінші, өлшеу нәтижелері бойынша фаза кедергілердің фазалығы ығыстырылады. Сызықтық және фазалық кернеу арасында қатынастарды есептеу. Үшінші, тоқ пен кернеулер үшін векторлық диаграммалар құру. Төртінші, нейтралды өткізгіштің жұмыс режимінің әсері туралы қорытынды жасау. Жұмысты орындауға нұсқау. 8-де 6-шы суретте
көрсөткөн жүктөм менен жылдыша түрүндө косуу аркылуу шыгазал тизбекте зерттөө схемасы. Бул келтирилген схема боюнча жылдыша түрүндө косулган шыгазалы жүктөмөгө тажрыйбелик зерттөө жүргүзүлдү. Сөндүргүчтүн көмөгү менен нейтралды өткүзгүчтө 4 сынды жүйөдөн сөндүрүүгө болот. Кедерги мандерин 50 менен 500 Ом шегинде өз бетинше таңдайды. Өлшөө нәтижесин 8:1 кестесин енгизеди. Электронный workbench программасында жұмыс барысы пиктограмма қатарынан керек элементтер таңдап, номиналдарын қойып, бір-бірімен жалғаймыз. Тағы да бірінші, екінші зертханалық жұмысқа орала кетеміз. Алдағы зертханалық жұмыстарға оралмай болмайды, өйткені бірінші зертханалық жұмысымызда 14 пиктограмма бар. Тышканның сол жағын екі рет басу арқылы үш айнымалы кернеу көздеріне кіріп өзгерістер енгіземіз. Кернеу 220 және жиілік 500 керіс және бұрыш 120-240-қа дейін сәйкесінше. Бұл 8-7 суретте. 8-7 сурет электронный workbench программасында электр тізбегінің виртуалды схемасы. Бұнда көрініктер бәрі де айқын, бақылау сұрақтарында оның бақылау сұрағы бар.